Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде күндізгі жаңалықтар студияда Сая Меңдеке және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Алматыда Каспий Кезет банкының бөлімшесіне қарақшылық шабуыл жасаған күдіктілер ұсталды. Қалалық полиция департаменті криминалдық полиция қызметкерлерінің хабарлауынша, осы қылмысты жасады деген 1985, 1986 және 1992 жылы туған үш ер адам қамауға алынған. Оның екеуі Алматы қаласында тұтқындалса, үшіншісі Орал қаласында жасырынуға тырысқан. Қазіргі уақытта ұсталған үш азамат та тергеліп жатыр. Орланған қаражат түріндегі заттай дәлелдемелер алынып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 192-ші бабы 3-ші бөлімі бойынша Алмалы аудандық полиция бөлімінің тергеу жүргізіліп жатқан қылмыстық іс материалдарына қоса тіркелді. Сондай-ақ шабуылдаушылар тонау кезінде қолданған аңшы мылтығы күдіктілердің біріне тиесілі екендігі анықталды. Қазір ұсталғандар уақытша қамауға алынған. Ал банктың баспасөз қызметінің мәлімдеуінше күдіктілердің ұсталуына Каспий Кезет банкының қауіпсіздік қызметі белсенді атсалысқан. Естеріңізге сала кетсек, 2020 жылы 15 қазанда Алматы қаласындағы Каспий Кезет банкының бөлімшесіне белгісіз біреулер шабуыл жасаған болатын. Қарақшылар 2 миллион теңгені тонап, полиция қызметкерлері келгенше жасырынып үлгерген. Ал Алматыда героин саудалаған екі бірдей күдікті ұсталды. Есірткі бизнесмен айналысқандарды ұстау мақсатында жедел іс-шара ұйымдастырылып, нәтижесінде 40 жастағы азамат қамауға алынды. Нашақорлар чектер деп атайтын, мөлшері өлшеніп салынған қауіпті ұнтақты ер адам көзілдірігіне арналған қорапта сақтапты. Тінту жұмыстары кезінде осындай фольгаға оралған есірткі затының 11 данасы анықталған. Ал ұсталған азамат бұл әрекетін полиция қызметкерлеріне жеке пайдалану мақсатында алдым деп түсіндірді. Алайда тәркіленген есірткінің көлемі үлкен, ал героиннің осындай мөлшерін сақтау күдіктіні ұзақ мерзімге бас бостандығынан айыруы мүмкін. Сондай-ақ дәл сол күні қамауға алынған азаматты есірткімен қамтамасыз еткен жеткізуші де ұсталып, тінту барысында 3 грамм героин табылған. Для чего вы с собой носите ее? Для употребления. Для употребления? А где вы ее взяли? Данный порошок. Нашел. Где нашли? Жамбыл облысында коронавируспен күреске бөлінген бюджет қаржысын жымқырды деген шенеуніктер ұсталды. Бұл туралы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің өкілі Данияр Биғайдаров хабарлады. Айтуынша, өңірдің денсаулық сақтау басқармасының лауазымды тұлғалары коронавирустың алдын алуға арналған медициналық бұйымдарды жоғары бағамен сатып алған. Соның салдарынан мемлекетке 8 миллион 730 мың теңге көлемінде шығын келтірілді. Қылмыстық іске қатысты тергеу жұмыстары жалғасып жатыр. Қасым Жомарт Тоқаев солтүстік экономикалық ынтымақтастық 2020 халықаралық форумында бейне үндеу жасады. COVID-19-дан кейінгі жаһандық өзгерістер және солтүстік экономикалық ынтымақтастықтың келешегі тақырыбындағы шара бүгін Сеул қаласында басталды. Оңтүстік Корея президенті Мун Чжэ Иннің бастамасымен қолға алынып, соңғы 3 жылда өміршеңдігін дәлелдеген жаңа солтүстік саясат стратегиясын Қазақстан президенті жоғары бағалап, тұрақты Еуразия құру идеясын құптады. Қасым Жомарт Тоқаевтың пікірінше, бүкіл әлем коронавирус пандемиясының теңдессіз тегеуріндеріне тап болған кезде саяси жігер мен экономикалық сана синергиясы ерекше мәнге ие. Сондай-ақ Қазақстан басшысы екі ел арасындағы стратегиялық ынтымақтастықтың ортақ құндылықтарға, өзара қолдау мен тығыз байланыстарға негізделгенін атап өтті. Korean investments into the Kazakh economy surpassed $7 billion. Кореяның Қазақстан экономикасына жасаған инвестициясы 7 миллиард доллардан асты. Жаһандық тұрақсыздыққа қарамастан екі жақты тауар айналымы артты. Орталық Азияның барлық 5 елінің ортақ жалпы ішкі өнімінің 70% Қазақстанның үлесіне тиесілі. Корей мемлекеті жетекші инвесторлардың арасындағы 10-ші орынға ие. Бұл ретте өзара тиімді ынтымақтастықты одан әрі жалғастырудың әлі де пайдаланылмаған үлкен әлеуеті бар. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев самал жел бағдарламасы мен жаңа солтүстік саясат стратегиясы, цифрлы Қазақстан, нұрлы жол секілді ұлттық бағдарламаларда белгіленген стратегиялық міндеттерге сәйкес келетінін айтты. Мемлекет басшысы әлемдегі ұзаққа созылған мұнай дәуірінің аяқталып келе жатқанын айтып, Қазақстан үшін әртараптандырылған және тұрақты экономика құрудың ерекше маңызды екенін жеткізді. During his stay, we endorsed the fresh wind. Осыған байланысты мен жаңа экономикалық бағыттың бастамашысы болдым.
Бұл бағыт құрылымдық реформалармен ғана емес, сондай-ақ барынша қарқынды әрі мықты мемлекет құрумен байланысты. Қазақстан Корей инвесторлары үшін арнайы әзірленген құралдарды ұсынуға әзір. Бұл ретте салық және кеден артықшылықтары, жобаларды қоса қаржыландыру, экспортты қолдаудың ішінара кепілдіктері мен тетіктерін айтуға болады. Зерделідегі көп қабатты тұрғын үйлердің іргетастарын нығайту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ондағы жағдай толығымен қала әкімі Бақытжан Сағынтаевтың жеке бақылауында. 2016 жылы пайдалануға берілген 6 үйдің іргетасы нығайтылды. Бекіту және тегістеу жұмыстары сол үйлерді салған мердігер компаниялардың қаржысы есебінен жүргізілген. Бұдан бөлек бүгінге дейін 7 үйдің сараптама қорытындысы алынды. Оның ішінде 4 үйдің іргетасын нығайту жұмыстары аяқталды. Қазір қалған 3 үйді бекіту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ аудандағы 24 тұрғын үйдің іргетастары мен тіреуіш құралдарына сараптама жасалуда. Шаһар басшысы қажет болған жағдайда нығайту жұмыстары жүзеге асырылатынын айтты. Ол үшін жергілікті бюджеттен қажетті қаражат бөлінген. Алматы мұғалімдеріне педагогикалық шеберлігі үшін қосымша ақы төлеу мәселесі шешілді. Қалалық білім басқармасының хабарлауынша олар 10 қарашаға дейін ақыларын алады. Бүгінге дейін 8100 ұстаз жергілікті бюджет қаражаты есебінен педагогикалық шеберлігі үшін 25% қосымша ақы алған. Бұған дейін хабарланғанындай 15000-ға жуық мұғалімнің алатын төлемдері кешіккен еді. Бұл мәселені қала әкімдігі білім және ғылым министрлігімен бірігіп шешеді. Енді коронавирус індетіне қатысты әлемдегі ахуалға тоқтала кетсек. Көрші Ресейде бір тәулікте 18000-ға жуық адам коронавирус жұқтырған. Бұл пандемия басталғалы тіркелген ең жоғарғы көрсеткіш. Елде инфекцияға шалдыққандардың жалпы саны 1,500,000-нан асты. Өсім 1,1% құраған. Қазіргі уақытта ем алып жатқан науқастар саны 368351-ге жетті. Коронавирустан болған өлім саны бір күн бұрын 346 болса, тәулік ішінде 366-ға дейін артты. Бұл да пандемия басталғалы тіркелген ең жоғарғы көрсеткіш. Ресей Федерациясында инфекциядан 27301 адам көз жұмды, ал 1,186,000 науқас қауіпті індетті жеңіп шыққан. Әлемде қалыптасқан күрделі ахуалға байланысты Беларусь бірқатар елмен шекараны жауып, көршілес мемлекеттерден көлік қатынасын уақытша шектеді. Өткізу пункттері арқылы Латвия, Литва, Польша және Украина елдерінен азаматтардың жекелеген санатына кіруге рұқсат жоқ. Айта кетейік, Минскінің ұлттық әуежайындағы өткізу пунктінде аталмыш шектеулер енгізілмеген. Ал коронавирус жұқтырудың апталық өсіміне тоқталатын болсақ, алғашқы бестіктегі елдер қатарында бұрынғыдай АқШ, Үндістан, Бразилия, Ресей және Франция бар. АқШ-та 9,200,000-нан астам адам індет жұқтырып, 234,000 адам қайтыс болған. Ал Үндістанда халықтың 8,000,000-ы ауру жұқтырып, 121,000-нан астам адам індеттен көз жұмды. Бразилияда 5,5 миллион адам вирус жұқтырып, 159,000 адам мерт болды. Ал америкалық ғалымдар COVID-19 вирусының жылдам тарауына ең қолайлы орта ауыз қуысы деген болжам жасады. Зерттеушілердің пікірінше ауызда пайда болған қауіпті вирус сілекей бездерімен тілде және бадамша бездерінде көбейеді. Әрі қарай жұтылған сілекей арқылы вирустың тікелей өкпеге ену мүмкіндігі артады. Осылайша сөйлесу кезінде немесе жөтелгенде вирустың адамнан адамға жұғу қаупі де жоғарылайды екен. Осы ретте ғалымдар COVID-19-дан сақтану үшін медициналық масканың ең тиімді құрал екенін еске салады. Енді Қазақстандағы ахуалға оралсақ. Елімізде қауіпті індеттен жазылып шыққандар 106000-нан асты. Өкпе қабынуын жұқтырған науқастар саны 195. Жалпы пандемия басталғалы елде 1844 адам індеттің құрбаны болды. Қазір 111492 адам инфекция жұқтырған. Өткен тәуліктің өзінде 392 жаңа жағдай тіркелген. Оның 18-і Алматы тұрғындары. Ал ведомствоаралық комиссияның мәліметінше, соңғы тәулікте елге әлемнің түрлі мемлекеттерінен 7 әуе рейсі қонған. 1122 жолаушының 34-інде анықтама қағазы болмай шыққан. Олардан тест алынған кезде 7-уінен ауру анықталмаған, ал 27-сі әлі зерттелуде. Елімізде коронавирус инфекциясының таралуына жол бермеу мақсатында Алматы әуежайында шет мемлекеттен келген азаматтарды тексеру жұмыстары қатаң қадағаланып жатыр.
Бүгін Алматыда «Жастар Skills 2020» жобасы аясында студент аспаздардың байқауы өтті. Бұл сайыс жастар арасындағы кәсіптік техникалық мамандықтарды дамытуға арналған. Чемпионат әлемдік World Skills байқауының үздік тәжірибелерін қолдана отырып ұйымдастырылды. Жас аспаздар қандай тағам дайындады, үздіктерге тағайындалған жүлде қоры қандай, толығырақ әріптесім Сымбат Ноғай тарқатады. Жастар Skills чемпионаты шахарымызда биыл алғашқы рет ұйымдастырылып отыр. Жарыстың ақтық сынына қала бойынша 36 үздік студент өткен. Осыған дейін дәнекерлеу ісі және темір жону кәсіптері бойынша байқаулар өтсе, бүгінгі кезек аспаздарға жетті. Қатысушылар бүгінгі мене чемпионатта сыйыр етінен тағам дайындауда оларға қойылатын басты талап асыдегі қауіпсіздік ережелерін сақтау. Байқау соңда сарапшылар бекітілген стандарттар бойынша ең үздік аспазды таңдайды. Байқау қатысушыларына арнайы құрылған комиссия шешімімен 10 түрлі талап қойылған. Сарапшылар жеңімпазды таңдау кезінде аспаздардың киіміне, асыдегі орнының тазалығына, сондай-ақ ыдыс-аяқтың дұрыс пайдалануына назар аударады. Одан өзге тағамның дәмі және ондағы күйген қабаттың болмауы да өте маңызды. Біздің бағалау критерийіміз World Skills жарыстарына сай өтіп отыр. Сол World Skills чемпионатына байланысты жастар Skills-та бір модульді алған болатынбыз. Негізгі талап бұл жерде техника қауіпсіздігі, ең басты біздің студенттердің қауіпсіздігі және санитарлық нормалар бойынша және тамақ даярлау түрлері және ыстық және аспалы түрде өткен тамақтарды дайындау. Байқау барысында карантин талаптары да назардан тыс қалмады. Қатысушылардың саны ау баста жоспарланғаннан әлдеқайда аз. Бары 6 аспаз. Сайыс кезінде асүйде бетперде режимі сақталып, қатысушылардың барлығы қолғаппен тағам дайындады. Қазіргі таңда біз 30 күні поварское, яғни поварское дело бойынша өткізіп жатырмыз чемпионатты. Бізде көріп тұрғандарыңыздай 6 финалист, яғни осы бірінші тур бізде онлайн болғандықтан осы финалға 6 қатысушы шығып отыр. Қазіргі бізге берілген бұның уақыты жоқ. Біз тек қана Олскисінің стандарты бойынша бірақ модульді алдық, себебі қазір карантин болғандықтан. Байқауда талантты жас аспаз Нариман Узоров жеңіске жетті. Жеңімпазға мультиварка құралы сыйға тартылды. Үшінші қарашаға дейін жалғасатын байқаудың келесі бөлімдерінде шаштараздар мен киім дизайнерлері бақ сынайды. Сымбат Ноғай, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Кешкі сағат 19:00-де қорытынды жаңалықтарымызды жіберіп алмаңыздар.